Достар, бүгін әртүрлі қалған еттен мына жерде киік еті бар, қойдың шегі бар, бауыры бар және сиыр етінен қалған осылардың бәрінен қуырдақ істейміз. Қуырдақтарымыздың етінің көлемін осындай қылып тураймыз. Жылдам тезірек пісіру үшін кішкене жұқалап, кішкене осындай жалпақ. Өте кішкентай болып кетпесін. Қуырдағымыз кішкене мол шығу үшін кішкене картошка қосамыз ішіне. Шамамен осындай көлемде. Bir бас пияз. Пияздың көбі жақсы көрсеңіз, 2 бас қуырдағымыз болады.
дайын болды. Оны ыдысқа саламыз.